әр аптаның айтулы оқиғаларын апта кезеттен бірге талдаңыз. Бірлігіміз жарасқан. Қазақстан халқы ынтымақ күнін атап өтті. Мерекелік шаралар тұтас мемлекетті қамтыды. Еуразиялық одақ. Қазақстан, Беларус, Ресей үштігі арасындағы интеграциялық процестер мәресіне жақындады. Мемлекеттердің басшылары Минскіде кездесті. Сұм соғыс елдің есінде. Біздің тілшілер талай деректі кино мен тарихи әңгімеге арқау болған Брест қамалынан оралды. Брест қамалында бірнеше бекіністер бар ғой, сол үлкен бір бекінісінде Форт Ковалево дейді. Сонда соғыстың бірінші күні, бірінші таңын сағат таңғы төртте қарсы алдық. Болмасын соғыс, болмасын. Ел ішіндегі естеліктер. Бүгін 20:30-да апта кезі.